Хабарымызды жалғастырамыз. Маңғыстауда нөсер жауының арты селге ұласты. Арқаның көпіріне. Арғынды қараң. Кеше кешкісін Маңғыстау ауданының аумағында жауған жаңбырдың арты таудан аққан селге ұласты. Қарғын судың қарқыны қатты болғаны сонша, суағарларға сыймай жолдың үстіне дейін шығып кеткен. Салдарынан көлік қозғалысы қиындады. Ал Шетпе ауылында қатты желден бірнеше үйдің шатыры ұшып, электр сымдары үзілді. Нәтижесінде тұрғындары 5-6 сағатқа дейін жарықсыз отырды. Желі қалпына келтіріліп, түнде электр жарығы қайта берілді. Мына төбеге келіп, мында шығып келген екен. Батыс Қазақстанда да 10 минуттық нөсер жауыннан ғимараттардың шатыры ұшып, электр сымдары үзілді. Өңірде 6 ауданда мектеп-интернат, балабақша, фельдшерлік пункт, тұрғын үйлердің төбесі тесіліп, қоршаулар мен ағаш тарғылады. 14 ауылда 1000-нан астам абонент жарықсыз қалды.